қарапайым азаматтар ұлттық компаниялардың акцияларын иемденіп өз дивидендтерін алуға мүмкіндік алу керек бұл халықтың инвестициялық мәдениетін қалыптастырады сондықтан қағазбастылық пен бюрократияны болдырмайтын жаңа цифрлық шешімдер қажет деді мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев бүгін астана халықаралық қаржы орталығының басқару жөніндегі кеңесіне қатысты мемлекет басшысы ұлттық компанияларды ipo ға шығару маңызды міндет деп атады аумалы төкпелі заман орнаған тұста экономиканы құлдыратпай керісінше инвесторларға мейлінше қолайлы жағдай жасау бүгінде әлем елдерінің қайсы болмасын ертенгінің қамы үшін бүгінгі мүмкіндіктерді бағамдауға кіріскен астана халықаралық қаржы орталығын басқару жөндегі кеңес отырысында қазақстан президенті жаһан жұртшылығын алаңдататын ортақ мәселені атап өтті сауда және экономикалық қатынастардың дәстүрлі моделі бұзылып ғаламдық нарықтағы алыс беріс қарқынды түрде өзгеріп жатыр көптеген елдер үшін инвестициялық тұрақтылық пен болжамдылықты сақтайтын қаржы тетіктерін іздестіру өзекті мәселеге айналған қазақстан және орталық азия үшін астана халықаралық қаржы орталығы осындай міндетті атқарып тұр өздеріңіз де білесіздер бүгінде қазақстан ауқымды саяси экономикалық трансформацияны басынан өткеріп жатыр еліміз нарықтық еркін әрі бәсекелі экономиканы қарқынды ілгерілету жолында дамудың жаңа кезеңіне қадам басып отыр шетелдік инвесторлар мен сауда серіктестерінің сенім дүсінен шығу қазақстан үшін негізгі басындықтың бірі болып қала бермек бұл ретте мемлекет басшысы қаржы орталығы инвестициялар үшін сенімділік пен тұрақтылықтың кепілі екенін жеткізді бұдан кейін астана халықаралық қаржы орталығының тәуелсіз қаржылық бақылаушысы 2018-2020 жылдар аралығында атқарылған істер бойынша есеп берді 2020 -ші жылдың шілдесіне дейін орталық өзінің стратегиясына сай қызмет еткен онда межеленген стратегиялық мақсат міндеттер бойынша индикаторлар қойылған әрине қаржылық нарықты дамыту үшін орталық мықты негіз құралады. бірақ 2020 жылға дейін барлық кпай қол жеткізу мүмкін бол осыған қарамастан біз тарихи бизнес жоспар мен стратегия құрған кезде әу баста қойылған кей міндетті орындау мүмкін еместігін уақыт өте келе түсіне бастадық осыған байланысты 2021 2025 жылдарға арналған жаңа стратегияны қолға алдық соған сәйкес kpiдың көрсеткішін сәл өзгертіп бақылаудың тиімді тетігін орнатуды жөн көрдік иә yeah, алда талай іс күтіп тұр бірақ айналдырған бірнеше жылдың ішінде талай шаруаның басы қайырылғаны айтылды пандемия қаңтар оқиғасы ресейге салынған санкциялар бұлардың барлығы еліміздің экономикасына әсер етпей қоймады дей тұрғанмен қазақстан барлық қатерді уақытылы бағамдап тәуекелдерге дереу жауап қата білді цифрлық даму институциялық бастамаларды қолдау референдум өткізу арқылы парламенттік мемлекет құрудың алғы шартын жасау әрі партиялардың бәсекелестігін қамту жаһандық даму орталығының топ менеджерлері осыны атап өтті суд рас. бүгінде астана халықаралық қаржы орталығының арбитражды соты жүзден астам істі қарады бұл халықаралық арбитражды сотқа тән емес жүктеме Бұны мен қоса орталықтың қарауына жермадан астам мемлекеттің атынан талай іс келіп түсіп жатыр оның басым бөлігі шетелдік серіктестерге қатысты орталықтың кейбір индикаторы мен көрсеткіштері лондондағы қаржы қауымдастығына пара болып тұр ғаламдық өлшем бойынша шағын саналатын қазақстан нарығы жаһандық және аймақтық экономикасыз өздігінен дами алмайды қытай еуропа елдері және ресеймен көпжақты қатынас құру аса маңызды кеңесте отын энергетика азық түлік қауіпсіздігі мен көлік логистикаға қатысты бастамаларға қазақстан қашанда ашық екендігі айтылды бақыт президент телерадио кешенінің көмегімен хабар жиырма